Алла разылығы үшін қолдарыңыздан келген көмектеріңізді аямай маған көмектесіп жіберуіңізге сұраймын. Бірінші әрекетіңіз қандай болды? Бастығы маған видео түсір деді. В общем, осылай сбор жинаймыз деді. Мен енді қорыққанымнан келістім. Видеоны өздері 5-6 рет қинап түсірген. Шығынның көлемі қанша екен? 20 миллион шығын деді. Бас аяғы сіздің Каспи шотқа қанша ақша түсті? 19 миллион 500 ба, 700 ба, сондай түсіпті. В общем, менің Каспи Голдым, в общем, соларда болды. Кім алды? Айнұр алды. Ары қарай олар не істеді ол Каспи Голдпен? Ол басқа телефонға мені регистрация жасатты. Қандай шындықты айтты сізге? Тиктокта 4 бала деп айтқан, бір баласы бар. Өмір бақи сіздерге бесплатно жұмыс жасаймын деді. Жалпы бұл кісінің Каспиі өзінде болды ма? Өзінде болды. Рас па, Ермек мырза? Жоқ, өзімде болған жоқ. Бұның Каспиін өзіңізге аударып алдыңыз ба? Жоқ, өзім басқа телефонға ауыстырып алдым. Жоқ, ол телефон сізге тиесілі ғой. Иә, маған тиесілі. Сізді пайдаланып мына кісілер сбор ашты ма? Солай болып тұр ғой енді. Істеп жүрген малшылық это.